Достар, сәлем. Бүгінгі видеода турникке қалай тартылу керектігін үйрететін боламын. Егер де сен турникке мүлдем тартыла алмасаң, онда бұл видео саған. Достар, видео басталмас бұрын арнама жазылып қойыңдар. Алда көптеген видеолар шығатын болады. Ал біз бастаймыз. Ең бірінші жаттығуымыз аустралиялық тартылу деп аталады. Бұл жаттығуда денемізді тік ұстап, қолымызды кең ашып, турникке қарай қол талғанша тартыламыз. Егер осы жаттығудың техникасын дұрыс орындасаңдар, онда турникке тартылу әлде қайда оңай болады. Және де жаттығулардың соңында видеода көрсетілгендей статика жасаған дұрыс. Ол дегеніміз жаттығудың соңында 2-3 секунд тартылып ұстап тұру. Міне осылай бірнеше күннің ішінде сендер турникке толық тартылуды үйрене аласыңдар. Келесі жаттығуымыз секіріп тарту деп аталады. Бұл жаттығуда видеода көрсетілгендей жайғана үстіне секіріп тартыламыз. Әрине турникті дұрыс таңдау керек, тым ұзын да емес, қысқа да емес болу керек. Осылай 4-5 рет жасасаңдар жетіп жатыр. Үшінші жаттығу теріс тартылу деп аталады. Бұл жаттығуда біз турникке секіріп шығып, түскенде баяу түсеміз. Осы жаттығу жақсы көмектесетіндердің бірі болып келеді. 4-5 рет жасасаңдар жетіп жатыр. Ал осы үш жаттығуды бірнеше күн жасап, күш жеткілікті болған кезде соңғы 4-ші жаттығуға көшуге болады. Бұл жаттығуда біз испандардың көмегімен тартылатын боламыз. Испандарды арнайы спорт дүкендерінен сатып алуға болады. Жаттығуға келсек, испандардың бір шетін турникке орап, екінші шетін видеода көрсетілгендей аяққа қойып созамыз. Испандар біздің салмағымызды әлдеқайда жеңілдетеді. Осылай асықпай техникамен, бабымен жасау керек. Осы жаттығулардың барлығын орындасаңдар, турникке тартыла аласыңдар. Сонымен видео соңына жетті. Егер де видео пайдалы болса, комментария жазыңдар, арнама жазылыңдар. Сендермен болған Райымбек Ералы. Келесі видеода кездескенше, сау болыңдар. Кеттік.